Жедел жәрдемнің жедел жетер күні туар мекен. Көпшіліктің көкейінде кептелген ұстараның жүзіндей өткір сұрақтардың бірі бұл. Жауапты мамандар бұл жүйенің жұмысын заманның жосығына сай жаңартып жатырмыз деп жарыса жеткізеді. Бірақ сонда да қоғам тарапынан сан түрлі сын әлі де айтылып жүр. Әрине, алып шаһарлардағы ахуалды ауыз толтырып әңгімелеуге болады. Олардың құрал жабдығы жаңарған, қызмет көрсету сапасы жақсарған. Ал ауыл аймақтағы жағдайдың жүрек соғысын реттеп, қан айналымын қалыпқа келтіру қажет. Одан қала берді қалаға да, ауылға да ортақ тағы бір мәселе бар. Ол жедел медициналық көмектің кешігіп келуі. Түйткілдердің түйінін қалай тарқатса болады? Жалпы жүйе жұмысын жүйелеу үшін не істеу керек? Сан сауалға жауап іздеген тілшіміз Әсем Қабылбек сөз тізгінін ұстайды. Денсаулық сақтау министрлігі саланы реформалауға кірісті. Соның ішінде жиі сынға ұшырайтын медициналық жәрдем қызметінде өзгеріс бар. Қазақстанда бір ғана бригада тәулігіне 18-20 шақыртуға дейін қызмет көрсетеді. Орташа есептесек, ең азы 24 сағатта 8 науқасқа барды делік. Қоңырау шалған осыншама адамның өміріне қауіп төніп тұр дегенге сену қиын. Медицина саласында халықаралық тәжірибені саралап, үздік деген таңдауымыз керек. Бұдан былай жәрдем қызметі хал үстінде жатқан науқасқа шұғыл жету үшін кейбір шақыртуларды екінші орынға ысыруға мәжбүр. Яғни салқын тиіп ауырған адамдарды жедел жәрдем қызметі бұрынғыдай ауруханаға тасымайды. Жедел жәрдем жедел жетуі тиіс. Жаңа тәртіп бойынша өмірі қыл үстінде тұрған сырқаттарға басымдық берілмек. Ережеге сәйкес медициналық көмек 4 санатқа бөлінеді. Бірінші кезекте есінен танған, тыныс алуы тоқтаған, ауыр жарақат алған науқастарға 10 минутта жедел жәрдем көрсетіледі. Екінші топқа демікпе, дене қызуы көтерілген 3 жасқа дейінгі балалар, уланған, бас айналған науқастарға 15 минутта медициналық көмек тобы келеді. Жеңіл жарақаттар мен іш ауруларына жедел қызмет жарты сағатта барады. Ал қан қысымы, дене қызуы көтеріліп, тамақ ісіп, асқазан ауырып салқын тиген науқастарға емхананың фельдшерлік тобы көмек көрсетпек. Телефонға дамыл жоқ. Орталыққа түскен қоңырау бойынша ақпарат өңделіп, аурудың деңгейі анықталады. GPS навигациялық аппарат арқылы сол маңға бригада жіберіледі. Осы номерді ешкім көмексіз, ескерусіз қалмайды. Тек алдымен өміріне қатер төнген науқастарға басымдық беріледі. Бұл өлім аузында жатқан жандарға сағаттап кешікпеу үшін жасалған амал. Министрдің бұйрығы шыққанымен іс жүзінде жүзеге асырылған жоқ. Жаңа жүйеге елорда емханалары әзірден дайын. Себебі пилоттық жоба былтырдан бастап қолға алынды. Мы отмечаем нехорошую ситуацию. Бізде жол көлік апатына түскендердің 84% жедел жәрдем келгенше көз жұмады. Олардың орта жасы 28. Медицина тілінде алтын уақыт деген ұғым бар. Жол апатына түскен адамға 10 минут ішінде көмек көрсетіп, жанын аман алып қалуға болады. Сол мүмкіндікті басқа науқастарға барып қайтқанша жоғалтып аламыз. Астанада жедел жәрдем қызметіне жүгінетіндер аз емес. Қалада халық саны өсіп келеді. Бас шаһарда 130-дан аса бригада қызмет етеді. Жалпы еліміз бойынша былтыр тұрғындардан 7,8 миллион шақырту түссе, соның барлығына дерлік көмек көрсетілген. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 7%-ке көп. Барлық шақыртулар 103-ке шақыртулар. Осы біздің диспетчерлік бөлімде қабылданып, өңделеді. Ал 4-ші жеделдіктегі шақырту дегеніміз жаңағы созылмалы аурумен тіркелген емханаларда тіркелген науқастарға шақыртулар. Немесе жаңағы тыныс жолынан басқа құлағына, көзіне, жаңа мұрнына бөгде заттың еніп кетуі, яғни науқастың өміріне қауіп төнбейтін шақыртулар. Автоматтандырылған жүйе арқылы біздің жедел жәрдем станциясындағы сол шақырту түскен уақытында минутында жібереміз. Жаңа тәртіп бойынша созылмалы ауруы бар адамдардың қоңырауы емханаға жолданады. Себебі олар тіркеудегі кісінің дендеген дертімен бұрыннан таныс. Емхана фельдшерлері науқасқа бір сағаттың ішінде көмек көрсетуге міндетті. Нагрузка на бригады. Бригада кезекшілікке түскенде тәулігіне 24 рет шақыртуға барады. Бұл бір шетінен жұмыс сапасына әсер етеді. Жедел жәрдемге хабарласқандардың 60% шұғыл көмекке мұқтаж емес науқастар. Емханалар өз міндетін атқаруы тиіс. Арпалысқа толы 24 сағат, алғысы аз, ауыр қызмет. Кейде шақырған жерге кешіксе, ауыр сөз естуге де мәжбүр. Мамандар жұмысты жүйелеген тиімді дейді. Реформада не күтеміз? Біріншіден жедел жәрдемнің жедел жәрдем көмек көрсету сапасы артады. Біріншіден, екіншіден жедел жәрдемнің
көмек көрсеткенде уақыт азаяды. Тез барып, тез көмек көрсетіп, тезірек ауруханаға апарып, адамның жанын сақтап қалады. 103-ке жиі хабарласатындардың дені созылмалы ауруға шалдыққандар. Науқастың жай ғана бас ауырып, қан қысымы көтерілсе, емханаға немесе өзінің учаскелік дәрігеріне қаралғаны тиімді. Жедел жәрдем қызметі тек қана қан қысымын түсіріп бере алады. Емдом жасауға мүмкіндігі жоқ. Өйткені Қобдишадағы дәрілер мен құралдар тек шұғыл шақыртуларға арналған. Бұрын жедел жәрдем станциялары мен емханалар арасында байланыс болмай, бір-бірінен бөлек жұмыс істейтін. Реформа жұмысты жүйеледі. Ешкім жұмыстан қысқармайды. Мамандардың біліктілігі артады. Кейбір облыстарда жедел жәрдемдегі көрсеткіштер төмен. Бұған көп жағдай себеп. Тозық жеткен көліктер, жолдағы кептелістер. Кейде адамның өмірін сақтап қалуға санаулы минуттар ғана жетіспей жатады. Ал дер кезінде көмек көрсетіп адам өмірін сақтау абыройлы іс. Әсем Қабылбек, Абдулла Исаев, Қанат Әбілден, 7 күн, Астана.